Қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім және менің каналымның қонақтары. Бүгін біз Present Perfect Continuous Tense деген шақта өтеміз. Бұл шақ қандай шақ? Бұл өткен шақта басталып, сөйлеп жатқан сәтке дейін әлі жалғасып жатқан іс-әрекетті білдіреді. Бұл шақтың негізгі екі белгісі бар. Олар не? Олар since және for деген екі сөз. Since дегеніміз іс-әрекеттің нақты қай сағатта басталғанын білдіреді. Есімізге сақтаймыз е? Since. Іс-әрекеттің нақты қай сағатта басталғанын білдірсе, for іс-әрекеттің қанша уақыт аралығында, қанша уақыт бойы болып жатқанын білдіреді. Сөйлем құрау формуласы мынандай. Әдеттегідей, бірінші орында зат есім тұрады, іс-әрекетті орындаушы адам тұрады. Одан кейін міндетті түрде сол адамның санына байланысты міндетті түрде have been немесе has been-ді қоямыз. Міндетті түрде адамнан кейін. Yeah? Have been, has been. Одан кейін негізгі етістікті жазамыз, жаңағы адамның орындап жатқан іс-әрекеті, ол етістікке ing жалғауын қосамыз. ing. Өйткені біз іс-әрекеттің әлі де болып жатқанын айтып отырмыз. Сондықтан да ing жалғауы міндетті түрде керек. ing жалғауы іс-әрекеттің созылмалы екенін әлі бітпегенін білдіреді. Оны сіздер өткендегі сабақтарымыздан жаңағы нақ осы шақ, немесе past continuous tense-тен жақсы білесіздер деп ойлаймын. Ол сабақтар сіздердің есіңізде деп үміттенемін. Сонымен мынандай мысалдарды қарастырып көрейік. Мысалы, I have been waiting for you since 7 a.m. I have been waiting for you since 7 a.m. Сіздер білесіздер, a.m. ағылшын тілінде таңертеңгі уақытты білдіреді, p.m. кешкі уақытты білдіреді. Біз оны жаңағы таңғы жетіні біз жеті деп айтамыз, кешкі жетіні 19 деп айтамыз, е? Ал ағылшын тілінде таңғы жеті 7 a.m. болады, кешкі жеті 7 p.m. болады. Яғни, I have been waiting for you since 7 a.m. Сені таңғы жетіден бері күтіп тұрмын. Сені таңғы жетіден бері күтіп тұрмын. Белгілі, е? Таңғы жетіден бері біраз уақыт өтіп кетті, біздің күтіп тұрған адамымыз кешігіп келді. Біз соған айтып жатырмыз. Сені мен таңғы жетіден бері күтіп тұрмын, сен қайда жүрсің деген сияқты. Келесі. I have been waiting for you for 7 hours. I have been waiting for you for 7 hours. Мен сені 7 сағат бойы күтудемін. Мен сені 7 сағат бойы күтудемін. Яғни, сіз айырмашылықты көріп тұрсыз, е? Біріншісінде біз I have been waiting for you since 7 a.m. дедік, сені сағат 7-ден бастап, таңғы сағат 7-ден бастап күтіп тұрмын. Ал мына жерде I have been waiting for you for 7 hours, сені 7 сағат бойы күтіп тұрмын деген сөз. Осы екі айырмашылықты есіңізге сақтаңыздар. Бұлар жаңағы present perfect continuous tense деген шарттың негізгі белгілері. Ары қарай кеттік, сіздің есіңізде қалу үшін бірнеше мысалдар келтіремін. Осы шақ сіздің есіңізде жақсы сақталып қалу үшін. Келесі мысал. They have been living in Almaty since 1995. They have been living in Almaty since 1995. Олар Алматыда 1995 жылдан бері тұрады. Нақты жылын айтып тұрмыз, нақты уақытын айтып тұрмыз. 1995 жылдан бері Алматыда тұрады. Келесі, they have been living in Almaty for 25 years. They have been living in Almaty for 25 years. Олар Алматыда 25 жыл бойы тұрады. 25 жылдан береміз, 25 жыл бойы тұрады, е? 25 жыл тұрады. Сондықтан да біз for деген сөзді қолдандық. Келесі, Sarah has been working for this company since 2005. Sarah has been working for this company since 2005. Sarah, бізде бір адам, жекеше тұр. Sarah, she, сондықтан да has been жаздық.
has been. Келесі етістікке work, ең жалғауын жалғадық. Яғни, қалай аударылады бұл сөйлем? Сара бұл компанияда 2005 жылдан бері жұмыс істейді. Нақты уақытты көрсеттіріміз. 2005 жылдан бері. Сондықтан да since деген сөзді қолдандық. Келесі. Сөйлем салыстырамыз осы алдыңғы айтылған сөзбен. Sarah has been working for this company for 10 years. Sarah has been working for this company for 10 years. Сараның бұл компанияда жұмыс істегеніне 10 жыл болды. Яғни, басқаша сөйлеп айтқанда, Сара бұл компанияда 10 жыл бойы жұмыс істеп жүр. Осы мағынаны білдіру үшін біз for 10 years дедік. Алдыңғы сөйлемде біз since деп айтқанбыз, қазір біз for дедік. Келесі. He has been swimming for 2 hours. He has been swimming for 2 hours. Ол 2 сағат бойы жүзіп жүр, е? Ол 2 сағат бойы суда жүзіп жүр. Келесі сөйлем салыстыру. Кешіріңіздер. He has been swimming since 2 p.m. He has been swimming since 2 p.m. Ол сағат 2-ден бері жүзіп жүр деген сөз. 2 p.m. дегеніміз бізде 14, е? Енді біз күнбегін тіршілікте сөйлегенде біз мен бассейнге сағат 14-те бардым деп айтпаймыз, е? Мен бассейнге сағат 2-де бардым, түстен кейін 2-де бардым деп айтамыз. Яғни, мына сөйлемде he has been swimming since 2 p.m. деген сөз, ол сағат 2-ден бері бассейнде жүзіп жүр деген сөз, е? Суда жүзіп жүр деген сөз. Так, енді бір сөйлем. I have been going to this college since last year. I have been going to this college since last year. Мен бұл колледжде былтырғы жылдан бері оқимын. Last year былтырғы жыл. Since нақтылап тұрмын, былтырғы жылдан бері оқитынымды. I have been going to this college since last year. Келесі сөйлем салыстырамыз. I have been going to this college for 3 years now. I have been going to this college for 3 years now. Менің бұл колледжде оқып жүргеніме 3 жыл болды. Немесе мен 3 жыл бойы осы колледжде оқып жүрмін. Яғни оқу ұзақтығын, аралығын көрсетіп тұрмын, әлі бітірген жоқпын. Осындай айырмашылық сөйлемдердің арасында енді сұрақтарға тоқталайық. Сұрақ, жаңағы сен қашаннан бері бір іспен айналысып жүрсің, қашаннан бері бассейнде жүзіп жүрсің, қашаннан бері мына университетте, колледжде оқып жүрсің деген сөз, қашаннан бері ағылшын тілінде how long. How long? How long-нан кейін жаңағы формуладағы have been немесе has been-ді қоямыз міндетті түрде, адамның санына қарай. Одан кейін негізгі істеліп жатқан іс-әрекет, яғни негізгі етістікке информацияны жалғаймыз да, ары қарай сөйлемнің тұрлаусыз мүшелері кетеді. Сонымен, қашаннан бері. How long have you been swimming? How long have you been swimming? Сен қашаннан бері мында жүзіп жүрсің бассейнде, е? Сіз бассейнге келдіңіз, досыңызды көрдіңіз, сұрадыңыз, қашаннан бері жүрсің мында? Келесі, жауап екі түрлі болуы мүмкін, е? Since 2 p.m. сағат 2-ден бері жүрмін мында, немесе for 2 hours. 2 сағат бойы мына жерде жүрмін деген сөз. Толық жауап беріңіз келсе, I have been swimming since 2 p.m. немесе, I have been swimming for 2 hours деп толық жауап беруге болады. Келесі. How long have you been waiting for them? How long have you been waiting for them? Сіздің оларды күткеніңізге қанша болды? Қашаннан бері сіз оларды күтудесіз деген сұрақ, е? Яғни, қандай жауаптың түрлері болуы мүмкін? Мынандай болуы мүмкін. I have been waiting for them since yesterday. I have been waiting for them since yesterday. Мен оларды кешеден бері күтіп жүрмін. Since кешеден бері, нақты уақыт айтқанымыз кешеден бері. Немесе I have been waiting for them for 12 hours. I have been waiting for them for 12 hours. Мен оларды 12 сағат бойы күтіп жүрмін деген сөз. Келесі, болымсыз сөйлем қалай жасалады? Оңай,
әдеттегде бізге not сөзі керек болымсыздықты білдіретін. Оны біз have немесе has-дан кейін қоямыз, е? Мысал үшін, he has not been talking to me for 3 days. He has not been talking to me for 3 days. Қысқаша түрі, he hasn't been. Hasn't been. He hasn't been talking to me for 3 days. Оның менімен сөйлеспегеніне 3 күн болды. Яғни, өткен шақта сөйлеспей бастаған, әлі де мен сіздерге айтып отырған сәтте ол әлі менімен сөйлеспей жүр. Сондықтан да осы шақты қолданып отырмыз. Келесі, she has not been working since 2010. She has not been working since 2010. Ол 2010 жылдан бері жұмыс істемейді. 2010 жылдан бері жұмыс істемейді. Сонымен бүгінгі тақырыбымыз осымен тәмам. Сұрақтарыңыз болса, қысылмаңыздар, сұраңыздар. Қолымыздан келгенше жауап беруге тырысамыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.